ауылдық аймақтарды дамыту мәселелерін басқаруды ұлттық экономика министрлігі қарамағынан алып ауыл шаруашылығы министрлігіне беру керек. Бүгін сенатта өткен парламенттік тыңдау кезінде депутат Ағылбек Күрішбаев осындай ұсыныс жасады. Айтуынша, ауыл өндірісі мен тұрғындарға оңтайлы жағдай жасау ортақ мәселе, оны бөліп жару дұрыс емес. Елімізде 6300-ден астам ауыл бар. Халықтың 41% осы ауыл аймақтарда қоныстанған. Сенатта айтылған ақпарат бойынша проблеманың ең бастысы халық санының азаюы мен жұмыс күшінің қалаға ығысуына байланысты. Жылдан жылға халықтың ауылдық жерден көшуі өсіп келеді. Өткен жылы 500,000-ға жуық адам ауылдан қалаларға қоныс аударды. Бұрын ауылда бала туу деңгейі қалаға қарағанда әрқашан жоғары болатын. Ал соңғы 6 жылда бұл көрсеткіш ауылдық жерлерде төмендеп кетті. 2004 жылдан бастап ауылдық жерді дамыту мақсатында 6 бағдарлама қабылданып, 2 триллион теңгеге жуық ақша бөлінген. Дегенмен мәселелер әлі де толық шешілмей отыр. Үлкен қалалар мен ауылды, яғни ауыл шаруашылығы дамыған облыстардың арасы өте алшақ болып отыр. Алматы қаласының жалпы экономикасы мен солтүстік Қазақстан облысын қарасақ, 11 есе екен арасы. Бұл деген ойландыратын жағдай. Ұлттық экономика министрлігі ауылдық жерлердің қажеттілігін нақтылау үшін арнайы сараптама жүргізген. Оның қорытындысы бойынша әр 5-ші ауылдағы мектеп пен балабақша, әр 3-ші ауылдағы медицина мекемелері күрделі жөндеуді қажет етеді. Ауыз су тапшылығы мен жолдың жоқтығынан қиналған елді мекендер де көп. Ауыл ел бесігі бағдарламасына ұлттық жоба мәртебесін беру қажет. Сонда түрлі мақсаттағы бағдарламаларды ауылдың экономикасы мен әлеуметтік жағдайын жақсартуға жұмылдыра аламыз. Ауылда шаруасын дөңгелеткен кәсіпкерлер кадр тапшылығы мәселесін ерекше айтты. Қажетті мамандарды ірі оқу орындары мен шетелде оқыту үшін мемлекеттен субсидия бөлуді сұрады. Бастысы, қабылданған бағдарламалардың жұмысын жүйелі түрде қадағалап отыру маңызды екенін айтты. Бүгін ауыл ел бесігі жобасына ұлттық жоба мәртебесін беру туралы жақсы ұсыныс айтылды. Бұл бастаманы орынды деп қабылдаймыз. Ұлттық жоба осы бағыттағы мәселелерді кешенді түрде шешуге, ауылға көрсетілетін мемлекеттік қолдауды жүйелеуге мүмкіндік береді. Палата төрағасы ауылдарды сақтау және дамыту ұлттық қауіпсіздік үшін де өте маңызды екенін айтты. Әсіресе шекара маңындағы елді мекендерге ерекше мән беру керек деді ол. Оңғар Алпысбайұлы, Руслан Айтмамбетов, ұлттық арна.